Бүгін тұрақтылықтың іргетасы рухани келісім күні. Соған орай Кентау қаласында дөңгелек үстел өтті. Онда ұлттық құндылық насихатталып, татулықты ту еткен бірлік пен ынтымақ, ұлтаралық қатынас жайы сөз болды. Түркістан облыс орталығы атанғаннан кейін 12 ауылдық округ Кентау қаласына өтті. Қазір қала аумағында жалпы 48 мешіт христиандық бағытта 2 діни бірлестік жұмыс істейді. Бүгінде ресми түрде тіркелген 18 намазхана жұмыс атқаруда. Бүгінгі таңға осы дін саласындағы жинақталған, қордаланған проблемаларды ортаға салып, соның шешілу жолдарын қарастырып, шешілуге бағытталған жұмыстар жасау үшін жиналып отырмыз. Ең басты біздің мақсатымыз келесі жылға жүйелі жұмыс жасау үшін 20-шы жылға қала бойынша осы саладағы нақты жұмыс жоспар түзілетін болады. Жыл басынан бері деструктивті діни ағым тізімінде тұрған азаматтармен облыстық дін мәселелерін зерттеу орталығы теолог мамандармен бірлесе отырып 134 жеке кездесу өткізген. Оларға түсіндірме жұмыстар жүргізілген. Ал қала мен оған қарасты ауылдарда ұлттық құндылықтарды насихаттау діни экстремизм мен терроризмнің алдын алу мақсатында 9 айда 88 кездесу ұйымдастырылған. Түркістан қаласынан қосылған мешіттерді санағанда және де 2 бітпеген мешіт қосылуыменен қазір құжаттарының бәрі рәсімделіп, әділет басқармасына тіркеліп, қазіргі таңда 48 мешіт болды. Және де қала бойынша 71 діни қызметкер бар, оның 13-і жоғарғы оқу орындарын тауысқан, оның 8-і арнайы орта білімді медресені тауысқан, және де 50-і арнайы курстарды бітірген имамдар. Республикамызда 18 түрлі діни бірлестік қызмет атқаруда. Жаһандану заманында осы адами құндылықтарымызды бойымызда жоғалтпай ұстау біздің басты міндетіміз. Мұндай құндылық көптеген халықтардың бойынан табу қиын. Осы асыл адамгершілік принциптеріміздің арқасында бүгінде елімізде тыныштық пен ынтымақтастық орнауда. Кентау қаласынан Мадина Әсембек, Нұрдин Ысқақов, Батырхан Әмірбек, жаңалықтар.